Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен Назарбаев зияткерлік мектебі арасында ынтымақтастықты арттыруға арналған меморандумға қол қойылды. Басты мақсат мектеп медицинасын жетілдіру болып табылады. Шарада облыстың бас дәрігері Мәншүк Аймұрзиева да оқушыларды салауатты өмір салтын ұстауға шақырды. Сондай-ақ тіс емханасының өкілдері оқушыларға ауыз қуысы ауруларының алдын алу және күнделікті тіс күтіміндегі ерекшеліктермен бөлісті. Ал медицина колледжінің студенттері осы тақырып аясында арнайы флешмоб ұйымдастырды. Әр мектеп өзінің дені сау болу деген ұранды жеткізіп атыр. Қазіргі алдымызда тұрған сезондық аурулар, тұмау деп аурулар деп айтамыз, соның алдын алу мақсатында. Бүгін қазір өсіп келатқан ұрпақтарымыз болашақта өздерінің денсаулығын қорғауға мүмкіндікті жасау білу керек. Продолжаем наш выпуск. Еще один меморандум о сотрудничестве был подписан между областным управлением здравоохранения и Назарбаев интеллектуальной школы. Главная цель – совершенствование школьной медицины. На мероприятии руководитель управления здравоохранения Мәншүк Аймұрзиева рассказала ученикам о необходимости соблюдения здорового образа жизни. Также представители стоматологической клиники поделились с детьми особенностями профилактики заболеваний зубов и полости рта. А студенты медицинского колледжа подготовили флешмоб на данную тему. Это, во-первых, привлечение всех школ в проект «Здоровые школы», и, во-вторых, разъяснение о профилактике инфекционных и других заболеваний, которые на сегодня имеются. Проводим акцию «Это ослепительная улыбка» и первые азы для учащихся о профилактике инфекционных заболеваний. Как раз ожидается какой сезон роста инфекционных респираторных заболеваний. В этом плане мы хотим тоже дать им пояснение.